шымкент пен алматы қызылша ең көп таралған өңірлер қатарында бұл қалаларда инфекция жұқтырғандар саны 2000-нан асты сонымен қатар жамбыл алматы атырау облыстарында да қызылша жұқтыру дерегі жоғары ауырғандардың дені бұрын осы дертке қарсы екпе алмағандар еске салайық эпид ахуалдың нашарлауына байланысты елде вакцина салу науқаны басталды ол үшін жыл соңына дейін қызылшаға қарсы қосымша бір миллион доза вакцина салынбақ препарат үндістанда жасалған 90 айынан бастап екіден төрт жасқа дейінгі балалар егіледі деп жоспарланған